Ал апа, екі жастың бақытты болуы немне дейсіз? Бірінші семьяға байланысты. Әсіресе енеге байланысты. Бәрекелді. Келін аған ененің бір көзі соқыр, бір құлағы терең болу керек. Келін мен баланың ынтымақты болуы бірінші енеге байланысты. Бірақ енесінің несіне қас-қабағына қарап жүру керек деп айтып қойыңыз. Қарату үшін ене өзіне қаратып алу керек қой. Шақимат болды ау. Ене өзіне келінді сен бір талды ектің иә мінерге. Соны бақтамасаң, су құймасаң, ол қалай болады? Көгермейді ғой, солады ғой әрі. Соны істеу ене. Бір жерге келін келді, соны көгертіп, өсіріп, соны жайқалту үшін ене соған су құю керек, бақтау керек. Оңаша айту керек, балам келіннің алдында мынандай болыпты. Ене келініне баласының көзінше ұрыспау керек. Бір нәрсе істеп қойса, о айналайын, мынаны әдемі істеп қойыпты келін деп мақтау керек келінді баланың алдында. Содан кейін бала да сенеді, о менің келіншегім жақсы екен ғой, иә. Осындай деп екеуінің арасында махаббат оянады сонда. Сенің әйелің ана істемеді деп жамандасыншы, анаңды көңіл суы.